Таза Қазақстан экологиялық акциясын қолдау мақсатында өңірде түліктердің ағаш егу челленджі жалғасып жатыр. Бұл жолы Мақсат Құсайынов атындағы облыстық дарынды балаларға арналған мамандандырылған лицей интернатының 30-ға жуық түлегі мектеп ауласының алдына көшет отырғызды. Толығырақ тілші бейнематериалында. 11-ші сынып оқушылары алдымен мектеп ауласының алдына жер қазды. Одан соң әрбір екі оқушы қазылған жерге бір көшеттен отырғызды. Сөйтіп, демде білім ордасының алды 15 ағашқа толықты. Мемлекет басшысының Таза Қазақстан акциясын қолдау мақсатымен жер елшілерімен бірге отыра. Мектебіміздің түлектері республикалық ағаш егу челленджіне қатынасты. Біздің міндетіміз табиғатты қоршаған ортаны қорғау және аялау және де осы челленджінің басты мақсаты төменгі сыныптарымызға үлгі өнеге көрсету болып табылады. Сонымен қатар мектебіміздегі экомәдениетті арттыру. Алма ағашы мен терек отырғызудағы басты мақсат түлектердің табиғатқа деген жанашырлық сезімін ояту және кез келген ағаштың жеміс беретіні секілді. Оқушылардың да қолға алған әрбір ісінің болашақта нәтиже беретінін дәлелдеу дейді жер елшілері экологиялық жобасының ұйымдастырушылары. Национальный проект дәстүрлі шара жылда жалғасын тауып келеді. Аймақ түлектерін экологиялық шараға көптеп қатыстыру себебіміз олардың бос уақытын тиімді өткізу. Болашақ жастардың қолында болғандықтан жобамыздың атында жер елшілері деп қойдық. Жобаға белсене қатысып жатқан биылғы бітіруші түлектердің аяқ алысы көңіл қуантар. Акция басталғалы аймақ бойынша ілкімді шараға 20 мыңға жуық түлек атсалысып келеді. Олары 3820 дана көшетте отырғызған. Аталмыш шара алдағы уақытта да жалғасын таба бермек. Нұрболат Қуантайұлы, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.